армысыздар, тікелей эфирде ақпарат студияда Ләйлә Дулатқызы, Сурда аудармада әріптесім Шырын Жанғабыл. 14 өңірде терроризмге қарсы операция аяқталды. Ланкестік қауіптің шекті қызыл деңгейі де жойылды. Бұлар Нұр-Сұлтан, Шымкент қалалары, Ақмола, Ақтөбе, Атырау, Шығыс, Батыс пен Солтүстік Қазақстан және Қарағанды, Қызылорда, Қостанай, Маңғыстау, Павлодар мен Түркістан облыстарына байланысты. Терроризмге қарсы күрес жөніндегі республикалық жедел штаб осылай мәлімдеді. Ал Алматы қаласы, Алматы және Жамбыл облыстарында жаппай тәртіпсіздік кезінде террористік және басқа да қылмысқа қатысы бар адамдар анықтау және ұстау шаралары іске асырылып жатыр. Тиісінше аталған өңірлерде террористік қауіптің шекті қызыл деңгейі сақталады. Қазақстанның үш өңірінде төтенше жағдай режимі аяқталды. Павлодар облысы, солтүстік және батыс Қазақстанда төтенше жағдайдың күші бүгін таңғы сағат 7-ден бастап жойылды. Бұл жөніндегі президент жарлығы Ақорда сайтында жарияланды. Естеріңізге саламыз, елдегі жағдайға байланысты бүкіл Қазақстан бойынша төтенше жағдай режимі 5 қаңтардан 19 қаңтарға дейін енгізілген болатын. Алматы облысында антитеррористік операциялар барысында 700-ден астам адам ұсталды. 65 қылмыстық іс қозғалып, 60-тан астам күдікті уақытша қамау изоляторына тоғытылды. Олардан 100-ден астам қару тәркіленді. Атап айтқанда 70-ке жуық Макаров тапаншасы, 8 автомат, 7 травматикалық қару мен 10-нан астам аңшы мылтығы табылды. Өңірде ланкестерге қарсы жедел әрекеттер жалғасып жатыр. Айтуы керек, облыс аумағында коменданттық сағат мерзімі қысқарды. Осы уақытқа дейін бұл аймақта коменданттық режим кешкі 8-ден басталды. Жүрді. Бұдан былай шектеулер президент бекіткен түнгі 23:00-ден таңғы 7-ге дейін жалғасады. Облыс коменданты Серік Күдебаев тұрғындарға әлі де болса түсіністік танытып, себепсіз көшеге шықпауын өтінуде. Бүгіннен бастап ұжымдық қауіпсіздік шарты ұйымының әскері елден шығарыла бастады. 19 қаңтарға дейін бітімгерлердің барлығы толықтай отандарына оралады. Ұйымға мүше елдердің сарбаздары тек стратегиялық маңызды нысандарды күзетуге келген. Олар жылу электр станциясы, әуежай, әлеуметтік азық-түлік өндіретін мекемелердегі қауіпсіздікті қамтамасыз етті. Осылайша отандық күш құрылымдарына артық шепке алаңдамай бұзақылармен күресуге мүмкіндік жасады. Жалпы Қазақстанға 5 елден 2000-нан аса әскери, 100-ден арнайы техника келген болатын, бітімгерлердің көпшілігі стратегиялық нысандардың күзетін Қазақстанның күш құрылымдарына өткізді. Бүгін Ресейден келген әскерилер өз еліне кетсе, ертең Қырғызстаннан келген бітімгерлер өз еліне қайтады. Алматыда 2000-ға жуық бұзақылық жасаған адам ұсталды. Бұл туралы қалалық шұғыл әрекет ету басқармасы хабарлады. Қазір бізбен әріптесім Қуан Нұрақын тікелей байланыста. Қуан, шаһардағы соңғы ақпараттармен бөлсеңіз. Рахмет, Ләйлә. Қала полициясы бүгін Бостандық және Түрксіб аудандары ланкестерден толық босатылғанын хабарлады. Сондай-ақ бұзақылар мен тонауға және басқа да қылмысқа қатысы бар деген күдікпен 2000-ға жуық адам ұсталды. Қолға түскендерден 38 атыс қару мен 1400-ден аса оқ дәрі тәркіленді. 102 пультіне небәрі 961 хабарлама келіп түсті. Комендатураның қол центріне азаматтардан жедел әрекет етуді талап ететін 215 дабыл қабылданды. Барлық хабарламалар дер кезінде өңделді. Сондай-ақ қалалық шұғыл әрекет ету штабы тәртіпсіздік кезінде бұзақылардың мақсатты түрде 20 көшеге орнатылған 493 бейнекамераны сындырғанын хабарлады. Сондай-ақ бейнебақылауды басқару және байланыс жүйесінің техникалық жабдықтары істен шыққан. Ләйлә, біздегі бар соңғы ақпарат осы, сөз тізгін өзіңде. Рахмет, Қуан. Алматыдан тікелей қосылған әріптесім Қуан Нұрақын. Атырауда құзырлы орган мамандары жаппай тәртіпсіздікке қатысқан 500-ге жуық адамды ұстады. Тергеу кезінде күдіктілердің бірінің үйінен атыс қару тәркіленді. 30 жастағы тұрғын тұтқындалды. Тағы бір тұрғынның баспанасынан әскерилердің оқ тигізбейтін киімдері табылды. Оның бұған дейін психотропты дәрілерді сатып алғаны үшін жауапқа тартылғаны белгілі болды. Сондай-ақ полицейлер вокзалдағы жолаушыларды тексеру кезінде Алматыдағы дүкендердің бірін тонаған 3 бұзақыны анықтады. Олардың жол сөмкесінен қымбат әтірлер мен опа далаптар шыққан. Тұтқындалғандар Ақтау қаласының тұрғындары, қазір тергеу басталды. Қызылорда облысында құқықтық тәртіп орнап, террорлық қауіптің шекті қызыл деңгейі алынды.
дегенмен коменданттық сағат сақталады. Күштік құрылымдар әлі де күшейтілген режимде жұмыс істеуде. Соған қарамастан қылмысқа барғандар тыйылмай отыр. Мәселен, облыс тұрғыны бір жарым келі есірткі затын автокөлігінің жүк салғышына жасырып, қаладағы блокбекеттен алып өтпек болған. Бірақ полиция күдіктінің жолын кесті. Мұнан бөлек Байқоңыр қаласында 49 жастағы азамат әлеуметтік желіде арандатушылық сипаттағы жалған ақпарат таратқаны үшін ұсталды. Аңдамай сөйлеген тұрғын әкімшілік жауапқа тартылып, 30 тәулікке қамалды. Ал кеше түсте белгісіз біреуден облыс әкімдігінде жарылғыш зат бар деген хабар түскен. 10 минуттың ішінде біз бәр қызметкерлерімізді эвакуацияладық. Арнайы органдар, полиция департаменттері өз жұмыстарын жүргізіп, нәтижесінде ешқандай мина, ешқандай заттар табылмады. Қоңырау шалған белгісіз адам іздестіруде, қылмыстық іс тіркелді. Жалпы өңірде қоғамдық саяси ахуалдың тұрақталуына байланысты бүгіннен бастап балабақшалар ашылды. Қазір облыстағы 668 бөбекжай бүлдіршіндерді қабылдап, қалыпты жағдайда жұмыс істеуде. Шымкент қаласында эпидемиологиялық жағдай қайта ушығып, мегаполис қызыл аймаққа енді. Бас аяғы 2 аптаның ішінде 1200-ден астам адам қатерлі індетті жұқтырған. Аймақтағы эпидахуалды тікелей байланыс арқылы тілшіміз Ғани Қалмаханов баяндайды. Ғани, жергілікті билік індетке қарсы қандай шараларды қолға алып жатыр? Эфирдесіз, Ғани. Қайырлы күн, Ләйла. Иә, күн санап эпидемиологиялық жағдай ушығып келеді. Тек өткен тәуліктің өзінде Шымкентте 320 адамның коронавирус індетін жұқтырған анықталды. Бұл алдыңғы күнмен салыстырғанда 2 есеге көп. Қазір ауруханаларда 1085 адам індеттен ем алып жатыр. Ал медициналық мекемелердегі төсек орындардың 44% науқастарға толған. Жалпы эпидемиологиялық жағдайдың ушығына байланысты 3 түрлі сценарий әзірлеп отыр. Егер жағдай бұдан да әрі ушығып кететін болса, 5000-ға дейін төсек орындар саны көбейтілетін болады. Сондай-ақ аймақта қазір 2 айға жеткілікті дәрі-дәрмек қоры бар. Медициналық мекемелер 2 айға қажетті препараттармен қамтамасыз етілген. Жағдайдың ушығына байланысты аймақта карантиндік шектеу талаптары да күшейтілді. Халыққа қызмет көрсету орталықтары мен фитнес-клубтарға және өзге де орындарға тек алдын ала жазылу арқылы ғана баруға болады. Сондай-ақ дүкендер, сауда орындары, өзге де қызмет көрсететін орындардың жұмыс кестесі де қысқарып отыр. Ләйла. Рахмет, әріптес. Естеріңізге сала өтейін. Өңірдегі эпидахуалды баяндаған әріптесім Ғани Қалмаханов. Иә, Қазақстанда коронавируспен ауырғандар саны күрт артты. Тек соңғы тәулікте қауіпті індет 9122 адамнан анықталды. Олардың ішінде 5000-нан астамы Елордада тұрады. Нұр-Сұлтан қаласы бойынша коронавирус жұқтырғандар арасында жүкті әйелдер мен бала саны басым. Бүгінде 338 болашақ ана ем алып жатыр. Сондай-ақ COVID 126 баладан анықталған. Дәрігерлердің айтуынша, ауру санитарлық талаптардың дұрыс сақталмауынан көбейіп кетті. Қазір 5 өңір қызыл аймаққа енген. Олар Елорда, Алматы, Шымкент және Атырау, Маңғыстау облысы. Бұл өңірлерде кейбір шектеу шаралары күшейтілді. Маңғыстауда да карантиндік шектеулер күшейтіледі, себебі коронавирустың таралуы өршіп, облыс бүгін қызыл аймаққа енді. Соңғы 6 тәулікте қауіпті індет жұқтырғандардың саны күрт өсті. Мәселен, қаңтардың алғашқы аптасында 25 адамнан инфекция табылса, 5 мен 11 аралығында 289 адам індетке шалдыққан. Ал соңғы тәулікте 156 адамнан вирус анықталды. Облыстағы ауруханаларда 73 науқас ем алып жатыр. Өңірдегі эпидемиологиялық ахуалдың нашарлауына байланысты бас санитар дәрігердің қаулысы әзірленуде. Коронавирустың аса жылдам тарайтын омикрон штамы дельтаға қарағанда жеңіл өтеді, дегенмен ол әсіресе вакцина алмағандар үшін қауіпті. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы осылай деп мәлімдеді. Халықаралық орган басшысы Тедрос Гебрейесустың мәліметіне сай, әлем елдерінің 90% халықтың 40% ковидке қарсы егу жоспарын орындаған жоқ. Африкалықтардың 85% әлі вакцинаның бірінші дозасын алмаған. Ал әлем бойынша ауруханада жатқан науқастардың көбі ковидке шалдыққан. Індеттің тарауы азаймаса, омикроннан да қауіпті вирус пайда болуы мүмкін.
Брюссельде Ресей НАТО кеңесінің келіссөзі өтті. Солтүстік Атлантикалық альянстың штаб пәтерінде болған отырыс 4 сағатқа созылған. Келіссөздерге Ресей тарапын сыртқы істер министрінің орынбасары Александр Грушко, ақш жағын мемлекеттік хатшының орынбасары Уэнди Шерман бастап барды. Ал өзге елдердің атынан жоғарғы лауазымды дипломаттар қатысқан. Ресейдің басты талабы НАТО-ның шығысқа қарай кеңеюін тоқтату, Украинаның альянсқа кірмеуі. Мәскеу Киевтің НАТО-ға қосылуынан өзіне қауіп төнетінін айтты. Ал әскери одақ Мәскеуден Украинаға шабуыл жасамауды талап етіп, ашық есік саясатынан бас тартпайтынын мәлімдеді. Бұған қоса Украина дағдарысы ушығатын болса, оның салдары Ресей үшін ауыр болатынын ескертті. Келіссөздерге төрағалық еткен НАТО-ның бас хатшысы Йенс Столтенберг тараптар диалогты қайта бастау және болашақ кездесулердің кестесін қарастыруға келісті деп мәлімдеді. Ресей мен батыс елдері арасындағы келіссөздер бүгін Венада жалғасады. Құрама Штаттарда инфляция 7%-ға өсті. Бұл соңғы 40 жылдағы ең жоғарғы деңгей. Мұндай көрсеткіш елде бұған дейін тек 1982 жылы тіркелген еді. Тұтыну бағалары индексінің өсуін экономистер омикронның тарауымен жұмыс күшінің жетіспеуімен байланыстырып отыр. АқШ-тың федералдық резерв жүйесі алдында тұрған басты мақсат инфляциямен күрес. Сол себепті аталған орган биыл ынталандырушы бағдарламаларды қысқартып, пайыздық мөлшерлемелерді белсенді түрде өсірмек. Ұзақ мерзімде федералдық резерв жүйесі инфляциямен жұмыссыздықты 2%-ға дейін төмендетуді жоспарлап отыр. Жалғастырамыз. Қостанайда жылу орталығы өртеніп, 300-ден астам көп қабатты тұрғын үй 2 сағатқа жуық жылусыз қалды. Оқиға бүгін таңғы 7:20-да жылу беретін кәсіпорынның шағын аудандағы нысанында болған. Мұнда 3-ші қазандықтың басқару станциясының қалқаны тұтанып, барлық электр кабельдері жанып кетті. Өрт әрі қарай өршітпес үшін мамандар қазандық жұмысын тоқтатты. Кейін өрт сөндірушілер келіп, отты толық өшірген. Қазір осы орталыққа қосылған барлық тұрғын үйлерге қосымша қазандықтардан жылу беріліп жатыр. Сейчас организован штаб под руководством первого зама Акима области. Облыс әкімінің бірінші орынбасары және қала әкімі жетекшілік ететін жедел штаб құрылды. Жағдай бақылауда. Қазір апат болған нөмірі 3-ші қазандықты қалпына келтіру жұмыстары жүріп жатыр. Кешке дейін жөндеп бітеміз деп ойлаймын. Тұрғындарды алаңдамауға шақырамын. Ситуация под контролем. Түрксой халықаралық ұйымы Қазақстандағы аза тұту күніне байланысты бүгінгі жұмыс күнін 1 минут үнсіздікпен бастады. Сондай-ақ ұйымның Анкара қаласындағы штаб пәтері алдындағы Қазақстанның мемлекеттік туы төмен түсірілді. Түрксойға мүше мемлекеттердің өкілдері Қазақстандағы жағдай тез арада қалпына келіп, бейбіт өмір жалғасатынына сенім білдірді. Бұған дейін Түрксой ұйымы елдегі оқиғаларға қатысты арнайы мәлімдеме жариялап, қиын сәтте Қазақстан халқымен бірге екендіктерін және бұл ауыр жағдайдың аз уақытта оңалатынына сенім білдірген болатын. Қазақстан бұл қиындықты да еңсереді деп сенем. Осындай ауыр кезеңде қазақстандық бауырларымыздың жанындамыз. Қазақстанның бірлігі мен берекесі мәңгі болсын. Қаза тапқандарға Алладан рақым, жараланғандарға шипа тілейміз. Жағдайдың тез оңалуына шын жүректен тілектеспіз. Біздің тілегіміз бауырлас Қазақстанда бейбіт күн орнап, адамдардың күнделікті қалыпты өміріне тез арада оралуы. Қазақстан мен түрік дүниесінің бір мүшесі ретінде саяси мәдени байланыстарымыз қайта жалғасуын тілейміз. Қазақ елі жақын күндері бұрынғы қалыпты өмірмен қайта қауышады деп сенемін. Әзірге осы кезекті шығарылым 15:00-де. Жүздескенше.